Hello guys, how is it going? Today we have new theme is about Marco Polo, time for CLIL history. And let's open the pages number 88 and 89, exercise number 25. Сәлем достар, жағдайларың қалай? Бүгінгі жаңа тақырып ол Марко Поло тарихи тұлғаға арналады, және де бізде тарихи сабақпен сабақтас сабақ бүгін. And барлығымызға 88-89 бетті ашуды ашайық, және де 25-ші аттуды орындайық. Let's start. Okay, let's first listen and read. Тыңдап және оқиық. Marco Polo started his journey to China when he was 17 years old. Marco Polo started his journey to China when he was 17 years old. 17 жасынан бастап Марко Поло өзінің саяхатын, Қытайға деген саяхатын 17 жасынан бастады. He arrived at the palace of Kublai Khan, the emperor of China. Яғни ол осы Құбылай ханның несіне, үлкен сарайына келеді, және де ол Құбылай хан Қытайдың несі сол замандағы патшасы болған. Kublai Khan liked Marco Polo because he was very clever. Kublai Khan liked Marco Polo because he was very clever. It means Құбылай хан Марко Полоны ұнатып қалады, өйткені ол өте ақылды адам болды. Марко Поло да ақылды адам болған енді. Жаңағыдай Құбылай хан да ақылды, Марко Поло да ақылды. Marco Polo worked for the emperor for 17 years. Marco Polo worked for the emperor for 17 years. It means Марко Поло сол патшалық заманында 17 жыл бойы жұмыс жасаған екен қарамағында. Marco Polo left China in 1292. Marco Polo left China in 1292. It means, яғни 1292 жылы сол Қытайдан неғылады, шығады. 3 years later, Marco Polo arrived in Venice. 3 years later, Marco Polo arrived in Venice. It means Венецияға 3 жылдан кейін келеді. In 1298, there was a war between Venice and Genoa. Marco Polo ended up in prison. Okay. In 1298, there was a war between Venice and Genoa. Marco Polo ended up in prison. It means, яғни Венеция мен Генуа аралығында 1298 жылы соғыс болды. Сол уақытта Марко Поло солар ақырында ол түрмеге түседі. In prison, Marco Polo met a writer. In prison, Marco Polo met a writer. It means ол түрмеде Марко Поло жазушымен кезігеді. Marco told him about China, and he wrote a book called The Travels of Marco Polo. Marco told him about China, and he wrote a book called The Travels of Marco Polo. It means, яғни Марко Поло оған ол жазушыға Қытай туралы барлық оқиғаны айтып береді, және де ол өзінің жаңағыда Марко Поло саяхаттары атты кітапты жазып шығарады. Today, we know a lot about China because of Marco Polo. People call Marco Polo one of the greatest explorers of all time. Yes, today we know a lot about China because of Marco Polo. Яғни осы Марко Полоның арқасында біз Қытай туралы қазір көп нәрсені білеміз. Және де people call Marco Polo one of the greatest explorers of all time. Яғни халық Марко Полоны барлық уақыттағы ең ұлы зерттеушілердің бірі деп айтады.